Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында елеулі еңбек еткен жанашыр жандар бүгін Көкшетауда өткен салтанатты шарада марапатталды. Сондай-ақ шарада қазақ мәдениетін дамытуға бағытталған ерекше аудиокітаптың тұсауы кесілді. Рухани жаңғыру бағдарламасының ішінде негізгі бағыттардың бірі туған жер жобасы. Әсіресе ауылдық жерлерді дамыту мақсатында Ақмола облысы бойынша биыл 583 қайырымды іс жасалған. Осындай істе белсенділік танытқан бір топ кәсіпкерге бүгін жомарт жүрек жүлдесі мен облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Сыйлық атап отыр. Ол да бізге, біздің ұжымға өте қуанышты. Ал енді біз оны сол елім үшін, осы келешек ұрпақ үшін үлкен шаруаларды атқарып отырмыз. Айта кету керек, ауыл аймақта жанашыр азаматтардың көмегімен 68 әлеуметтік нысан қайта жөндеуден өтті. Сондай-ақ балабақша, спорттық алаң, тұрғын үй секілді 82 жаңа нысан ашылған. Ал бүгінгі шара жомарт жандарға бір-бірімен тәжірибе алмасуға да мүмкіндік берді. Благотворительно, значит, оказываем. Біз өзіміз тұратын ауылда үйленген жастарға және жаңа туған нәрестеге 150 мың теңге сыйақы береміз. Ауылдың ішіндегі жолдарды жөндедік. Мұғалімдер үшін көп қабатты тұрғын үй салдық. Сондай-ақ мектепте оқушыларға тегін тамақ ішуге жағдай жасап отырмыз. Салтанатты шарада рухани жаңғыру бағдарламасы аясында атқарылған жұмыс жайы да сөз болды. Жалпы қазақ мәдениетін арттыру бойынша облыста биыл 2748 іс-шара өткізіліпті. Соның бірі ел жастар театр мен Ақмола облыстық ішкі саясат басқармасының қолдауымен дайындалған Көкшетау ақын жазушыларының туындыларын қамтыған аудиокітаптың дәл осы жиында тұсаукесері өтті. Сондай-ақ рухани жаңғыруға үлес қосқан үкіметтік емес ұйым мүшелері мен мемлекеттік қызметкерлерге де алғыс хаттар табысталды. Ерболат Асылбек, информбюро, Ақмола облысы.